Биыл Құрманғазы Сағырбайұлының туғанына 190 жыл. Осыған орай Атырауда күйшінің шығармашылығына арналған кеш өтті. Құрманғазы атындағы мәдениет сарайында Нұрмұхан Жантөрин атындағы облыстық филармонияның Нарын халық аспаптар оркестрі концерт қойды. Көрерменге ұлы сазгер, ұлы саздар атты концерттік бағдарламасы ұсынылды. Концерт Құрманғазының кішкентай күйімен ашылса, Дина Нұрпейісова атындағы республикалық домбырашылар сайысының бас жүлдегерлері Шарипа Жәменова Құрманғазының күйі саранжапты, Айгүл Батырхайырова жігерін төгілтті. Ал әуесқой күйші Өнербек Шамбала Құрманғазының сирек орындалатын арба соққан күйін тартып кеш көрігін қыздырды. Москва, Ленинград, Новосибирскіде орындап жүргенде залда өздері қол соғып көрермендер бал браун деп айтқанда талай естігенбіз. Дүлдүл домбырашылар өсті Құрекеңнің осы күйіменен. Сондықтан енді осыны біз орындап тұруға міндеттіміз деп ойлаймын.